Мемлекеттік қажеттілігі үшін тұрғындардан сатып алынатын жер учаскелерін қала әкімдігі тым төмен бағамен бағалайды. Бұны Астана қаласының сотында өткен дөңгелек үстелде судьялардың өздері мәлімдеді. Ал үйдің орнына ұсынылған өтемақыға қанағаттанбаған тұрғындардың барлығы дерлік сотта жеңіп шығады екен. Әкімшіліктің өзінің белгілеп берген сатып алу бағасы бойынша негізгі қазіргі таңда нақтық бағамен алатын болсақ, ол әрине төмен бағамен есептеліп жатады. Сол себептен бізге сотқа жүгінеді, ал сотта біз сараптама тағайындау арқылы қазіргі таңдағы нарықтық бағасын алып, сол сараптаманың қорытындысы бойынша және сол барлық көрсетілген мән-жайлардың бәрін ескере отырып, біз шешім қабылдаймыз. Естеріңізде болса, 2001 жылғы үкімет қаулысына сәйкес Астанадағы Конституция көшесінен Сарайшық көшесіне дейінгі 57 гектардан астам жер өткен жылдың маусым айында мемлекет меншігіне қайтарылуы тиіс еді. Алайда тұрғындардың көпшілігі әлі күнге дейін баспаналарының орнына ұсынылған өтемақы мөлшерімен келіспей, үйлерін босатпай отыр.